Жақында Еуразиялық урология қауымдастығы құрылатын болады. Бұл туралы бүгін Алматыда өткен тмд елдерінің жас дәрігер ғалымдарының 12-ші конференциясында мәлім болды. Тәжікстан, Өзбекстан, Ресей мен Беларусь дәрігерлері қатысқан дәстүрлі конференция бұл жолы академик белгілі қоғам қайраткері Қазақтан шыққан тұңғыш уролог Бенеш Оразылы Жарбосыновтың 80 жылдығына арналып отыр. Медицинаның ғана емес, бүкіл Қазақтың мақтанышы еді Бенеш Оразылы Жарбосынов. Ол Алматы медицина институтын тәмамдап, еңбек жолын туған жері Атыраудағы мұнайшылар ауруханасында бастады. Ақтөбе медицина институтында да 3 жылдай тер төкті. 1962 жылы Алматыдағы медицина институтына оралды. Сол жерде аспирант, урология кафедрасының ассистенті, доценті, меңгеруші болды. 1990 жылы академик Қазақтың тұңғыш урология ғылыми зерттеу институтын ашты. Кеңес үкіметі аумағында 4-ші боп құрылған мекемеге Бенеш Оразылы 6 жыл басшылық етті. Талай талапты жастың талантын ашты. Жанамын дегенді жебеді, қолтығынан демеді. Қайтардың алдында осы медицина институттың 15 врачына үй алып берді. Мен сонда айтам ғой, сен өзің үш қызың бар, біреуіне квартира ақшаң бар ғой, сатып ал дейтін. Сондықтан сондай ерекше болатын мінезі. Қара шаңырақтың бүгінгі конференцияны ұйымдастырудағы мақсаты да ғалымның өмір жолын жастарға үлгі ету, еңбектерін насихаттау. Өйткені қосалқы жыныс безі аденомасы, жыныс безінің қабынуы, ерлердің белсіздігі проблемаларын алғаш анықтап, оларды хирургиялық жолмен емдеу әдістерін ұсынған Бенеш Оразылы болатын. Қазірде бұл өткір проблема. Статистикаға сүйенсек, еліміздегі әрбір 10-ші ер азамат белсіздіктің құрбанына айналған. Ерлер әйелдерге қарағанда қант диабеті ауруымен 6 есе, жүрек қан тамырлары ауруымен 3 есе көп ауырады. Өз денсаулығына салғырт қарағандықтан ерлердің өмір сүру ұзақтығы да бұрынғылардан 12 жылға кем. Қазір біз құда несібе қыса Қазақстаннан 5 гектар жер алдық. Бұл жерде еркектің денсаулығы семьяның әдемі жақсы өмір сүру деген центр соғайын деп отырмыз. Сонда ол жерде специальный банк данных спермы болады. Балдар бөлімшесі болады. Олан туғаннан бастап қарау керек. Жасарып келе жатқан жыныстық аурулардың алдын алу үшін шетелдік урологтар ортақ ұйымға бірігу қажет деп отыр. Давно стоит вопрос. Біз проблеманы шешу үшін еуразиялық урологтар қауымдастығын құруымыз қажет. Сонда Қазақстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Ресей болып бірігіп жұмыс жасап, науқасқа ауруды асқындырмай дер кезінде емделуіне мүмкіндік туғызамыз. Конференцияда көтерілген барлық мәселелер бүгін интернет арқылы әлемге тарады. Ресей мен Қазақстан урология орталықтары бірігіп тұңғыш рет тікелей байланысқа шықты. Екі жақтың тіс қаққан дәрігерлері жас ғалымдардың баяндамаларын тыңдады. Қазылар алқасы 15 еңбектің ішінен 6-ауын үздік деп тауып, ақшалай сыйлықтармен марапаттады. Бас жүлдені ресейлік Татьяна Карманова қанжығасына байласа, қос екінші орын шаңырақ иелеріне бұйырды. Үшінші орынға Қазақ көз аурулары институты мен жеке клиниканың дәрігерлері иеленді. Көңілдері бір марқайып қалған конференцияға қатысушылар келесі жылы да Бенеш Оразылының туған күні қарсаңында Алматыда бас қосуға уағдаласты. Нұрсұлу Қасым, Ерболат Қуаныш, Қазақстан ұлттық телеарнасы.